Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен. Эфирде жаңа маусымда жаңа атаумен қайта өздеріңізбен қауыштырып тұрған апта хабары. Әдеттегідей тізгіншісі мен Нұрсұлтан Абдырашид. Арна тілшілері өткен 7 күнде қандай ақпараттарды саралай алды. Назар аударайық. Жолдау жүктеген міндеттерді сәтті жүзеге асыруға әрбір мемлекетті қызметкер жауапты. Әзіресе басшылық лауазымда отырған шенеуніктер жіті түсінуі тиіс. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев жариялаған жолдауды облыста сәтті жүзеге асыру мәселесін талқылаған жиында өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев осылай деді. Президенттің жолдауда айтылған 5 бағытын жергілікті атқарушы билік орындауға міндетті. Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов президент атап көрсеткен тапсырмаларды орындау үшін бар күш жігерді жұмсауға шақырды. Жаңа оқу жылында Түркістан облысында 13 мектеп пайдалануға беріліп, 485.895 оқушы мектепке барды. Олардың ішінде 54.000-ға жуық оқушы алғаш рет мектеп табалдырығын аттады. Биылғы жылы Шымкент қаласында 22.000-нан астам бүлдіршін мектеп табалдырығын аттады. Өскелең ұрпаққа сапалы білім беру мақсатында оқу жылына 4 жаңа мектеп құрылысы аяқталып, 1 мектеп қосымша оқу ғимаратымен толықты. Төтенше жағдай жарияланған Арыс қаласы күн санап көркейіп, уақыт өте шырайын арттырып келеді. Бұл аптада құрылысы қызған аймақта арнамыздың тілшілері жағдайды назардан тыс қалдырмады. Шымкентте үш ауысымда білім беретін мектеп мәселесі өзекті. Себебі біздің өңірде бала туу көрсеткіші жоғары. Бұл қуантарлық жағдай болғанмен, әсіресе білім сапасы жоғары мектептерде орын жетіспейді. Жолдау жүктеген міндеттерді сәтті жүзеге асыруға әрбір мемлекеттік қызметкер жауапты. Әсіресе басшылық лауазымда отырған шенеуніктер жіті түсінуі тиіс. Сол үшін олар қоғаммен тығыз байланыста болып жұмыс істеуі керек. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев жариялаған жолдауды облыста сәтті жүзеге асыру мәселесін талқылаған жиында өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев осылай деді. Сондай-ақ аталған жиында облыс әкімі 5 бағыттан тұратын басты құжатты өңірде жүзеге асыру арнайы жұмыс жоспары әзірленгенін атап өтті. Ол жұмыста облыс әкімінің орынбасары мен салалық басқарма басшылары және Нұр Отан партиясының мүшелері қадағалайтын болады. Сонымен жұртқа берер басым 5 бағыт Тұран даласында қалай жүзеге асып, нендей тірлік тындырылмақ, тілші тарқатып айтады. Бұдан былай өңірде әрбір азаматтың арыз шағымы ескерусіз қалмайды. Ол үшін алдағы уақытта облыста азаматтар өтініштерін бақылау бөлімі құрылады. Ол барлық деңгейдегі арыз шағымдардың мерзімінде жауап берілуіне бақылау жасайды. Сонымен қатар ендігі жерде облыс орталығында арнайы қоғамдық қабылдау орталығы жасақталады. Онда облыс әкімінің орынбасарлары айына, ал аудан әкімдері мен басқарма басшылары аптасына бір рет диалогтық алаңда жұртпен жүздеседі. Ал ол жерде көтерілген мәселелер міндетті түрде шешімін табатын болады. Тұрғындар тарапынан түскен сұрақтар бірден сол орталықта шешім табуына атсалысуымыз керек. Қазіргі таңда әлеуметтік желінің қоғамдары өте үлкен. Сол үшін мен Facebook әлеуметтік желісінде өзімнің қоғамдық қабылдау парақшамды ашқан болатынмын. Тұрғындардан түскен арыз шағымдарды сол жерден оқып, тиісті аудан қала әкімдеріне жолдап отырамын. Аудан әкімдері де осы тектес қоғамдық қабылдау парақшаларын ашуға тиіс. Түркістан облысында ауыл шаруашылығы жеңіл өнеркәсіп түрлері кеңінен дамыған. Экспорттық потенциал өте жоғары. Енді сол мүмкіндікті пайдаланып, өңір өнімін халықаралық деңгейде насихаттау керек. Себебі жолдауда мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы өнімінің көлемін арттырып, тауар өндірушілерге мейлінше мемлекет тарапынан қолдау көрсетілу керек екендігін атап өткен болатын. Сонымен қатар президент өз жолдауында ауылдардың мәселесіне де баса назар аударуды тапсырғанда. Соған сәйкес өңірде ауыл ел бесігі жобасы бойынша келер жылы 5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінетін болады. Ауыл ел бесігі жобасы біздің облыста қарқынды жүзеге асуда. Биыл Түркістан облысында 7 елді мекеннің мәселесін шешуге 4 миллиард теңге жұмсалды. Нәтижесінде 112 шақырым жол төселіп, 7 білім, 5 мәдениет нысандары жөнделетін болады. Ары қарай да бұл бағдарлама жалғасатын болады, кеңейетін болады. Сондықтан барлық аудан әкімдеріне біздің тиісті басқармаларға бұл жобаның келешегін анықтауды тапсырамыз. Бүгінде тұрғындардың билікке айтар базынасы көп. Олардың дені өз өтінішін жергілікті билікке жеткізгеннен гөрі Нұр Сұлтанға барып, немесе Нұр Отан партиясын айтқанды жөн көреді. Өткен 8 ай ішінде Нұр Отан партиясы облыстық филиалына 5204 арыз шағым түскен. Олардың 41% әлеуметтік көмек мәселесіне қатысты болса, 30% тұрғын үй мәселесі жайында шағым түсіріпті. Бір қызығы, партияның араласуымен сол арыздардың 52% оң шешімін тапқан.
Жолдауда президент айтқан екі бағдарлама, карталық бағдарлама болып саналады. Оның бірі асық отбасы, екіншісі ауыл елдестігі. Екеуі де біздің облыс үшін өзекті мәселе деп санаймыз. Себебі дәл қазіргі уақытта Түркістан облысында 34 мыңға жуық азамат тұрғын үй кезегінде тұр. Отан отбасынан басталады ескерсек, мемлекетіміздің дамуы ең алдымен осы азаматтарды сезінеді арқылы қоғамымызға тұрақтылық пен береке бірге орнайды деп ойлаймыз. Жолдауда президент біз дарынды балаларды қолдап қабілетін дамытуымыз керек деген болатын. Соған сәйкес облыста енді әрбір оқушының электронды картасы әзірленетін болады. Оның жүзеге асуын облыс әкімінің орынбасары Ұлан Тәжібаев пен облыстық цифрландыру басқармасы қамтамасыз етеді. Сонымен қатар биылдан бастап өңірдегі барлық оқушылар үйі қайта қалпына келтіріле бастайды. Ол орталықтар балалардың бос уақытын тиімді пайдалануына жұмыс жасайды. Сонымен қатар 5 бағыттан тұратын басты құжатта айтылғандай дипломмен ауылға жобасы жалғасады. Осы жобаға биыл жәрдемақыға 307 миллион теңге, ал төмен пайызбен несие беруге 3.8 миллиард теңге жоспарланған. Сонымен қатар 5 бағыттан тұратын басты құжатта айтылғандай дипломмен ауылға жобасы жалғасады. Осы жобаға биыл жәрдемақыға 307 миллион теңге, ал төмен пайызбен несие беруге 3.8 миллиард теңге жоспарланған. Сондай-ақ келер жылдан бастап өңірде мәдени сала қызметкерлеріне де қолдау күшейеді. Оны біз жай ғана қабылдаған жоқпыз. Біз театр актерлары, эмоцияның адамдарымыз, біз оны зор қуанышпен, аса мәртебемен қабылдадық. Бұл бастамалардың осы саладағы мамандардың жетіспеушілігін азайтып, жас өнерпаздардың қызығушылығын тудыратыны анық. Енді осы ғимараттарда жас әрі кәсіби мамандар келіп жұмыс жасап, осы жолдаудағы игі істердің бәрін пайдаланатын болады, Құдай қаласа. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өз жолдауында барлық жастағы ел азаматтары арасында бұқаралық спортты дамыту маңызды деген болатын. Осы бағытты өңірде сәтті жүзеге асыруды облыс әкімі адами әлеуетті дамыту басқармасына жүктеді. Енді аталған басқарма әрбір ауылдағы мектептердің базасында спорттық командалар даярлап, түрлі командалық спорт түрлерінен ауылдық, аудандық, облыстық жарыстар өткізуді қолға алуы керек. Сонымен қатар өңірдегі ең өзекті мәселенің бірі атаулы әлеуметтік көмек. Осы саладағы проблеманы азайту үшін алдағы уақытта сала толықтай автоматты жүйеге көшеді. Ол істі облыстық цифрландыру басқармасы жүзеге асырады. Жолдауда үкімет атаулы әлеуметтік көмекті беру тәртібін реттеу керек. Көмек негізінен жұмыс істейтіндерге берілу керек делінген. Бұл жүйе халықты масылдықпен бейқамдыққа емес, еңбек етуге ынталандыруға. Соңғы 5 жылда әлеуметтік көмек алатындар 77 мыңнан 1.4 миллионға жеткен. Бюджеттен бөлінетін қаражат 17 есеге көбейді. Мемлекеттің мүмкіндігі шексіз емес, және ол нақты бюджетпен белгіленеді. Сондықтан көпбалалы аналар да тұрмысы төмен отбасы да мұны ойлану керек. Жиында өңір басшысы қала, аудан әкімдері мен қалалық құрылымдардың басшыларына тұрғындар арасында кең ауқымды ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Өздеріне жүктелген міндетті уақытылы әрі сапалы орындауды міндеттеді. Сонымен қатар алдағы уақытта басшылық лауазымындағы шенеуніктердің жұмысына халықтың берген бағасы арқылы қорытынды шығарылатынын жеткізді. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрлан Нұрстенов, Ербол Мақашев, Апта. Президенттің жолдауда айтылған 5 бағытын жергілікті атқарушы билік орындауға міндетті. Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов президент атап көрсеткен тапсырмаларды орындау үшін бар күш-жігерді жұмсауға шақырды. Бұқараның әкімдік арасында байланыс орнатуы бүгінгі күннің негізгі мәселесі. Осы аптада қала әкімдігінде өткен жиында жолдауда көрсетілген міндеттерді орындау жайы әңгіменің өзегіне айналды. Кенжехан Дүйсенбі тарқатып айтады. Қала басшысы Ерлан Айтаханов жолдауда көрсетілген 5 бағытты айшықтап айтып берді. Бірінші бағыт бойынша Шымкент қаласы әкімдігіне азаматтардан келіп түскен әр өтінішпен жеке қабылдауға келген әр тұрғынның мәселесі қатаң бақылауға алынып, заң аясында нақты шешімін табуы керек екенін айтты. Бізде өкінішке орай қайталама арыз шағымдар кездеседі. Мәселен, ағымдағы жылдың басынан жер, энергетика және коммуналдық шаруашылық саласында 7 азаматтан 25 қайталама арыз шағымдар түскен. Яғни сыртқа жауап немесе мәселені толық шешілмеген. Сондықтан барлық басқармалар халықты әуре сарсаңға салмай, сыртқа емес толық және сапалы жауап беруді тапсырамын. Шымкент қаласы әкімдігіне азаматтардан келіп түскен әр өтініш және жеке қабылдауға келген әр
тұрғыны мәселесі қатан бақылауға алынып, заң аясында нақты шешімін табу керек. Президентіміз азаматтарының конституциялық құқықтарын сақтау мақсатында митингтер туралы заңнаманы жетілдіруді тапсырды. Осыған байланысты Шымкент қаласында заң шеңберінен шықпайтын және азаматтарымыздың тыныштығын бұзбайтын бейбіт акциялар өткізілетін орындарды қажеттілігіне қарай қайта қарап бекітуді тапсырамын. Актив отырысында мәслихат депутаттары, ардагерлер, зиялы қауым, қоғамдық ұйым төрағалары жарыс сөзге шығып, жолдауда жүктелген міндеттерді айтып, өз пікірлерін ортаға салды. Мен айтар едім, бүгінгі болып жатқан жетістіктеріміздің сол жолдаулардағы қаралған экономикалық және саяси өзгерістердің басым көпшілігінің орындалуының арқасында деп. Ал бүгінгі қаралып отырған жолдау осы жылғы маусым айындағы сайланған президентіміздің тұңғыш жолдауы болғандықтан бізге ерекше қызығушылық танытты. Мұндағы жолдаудың негізгі міндеттері Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев президент сайлауындағы бағдарламасына сәйкес келеді. Бұл оның өзінің қабылдаған шешімдердің де жауапкершілігін көрсетеді. Президент өз жолдауында сот пен құқық қорғау жүйесінің жетілдіруге, бизнесті дамытуға, қаржы ресурстарын дұрыс бөлуге, халыққа әлеуметтік қолдау көрсетуге, ел аймақтар арасындағы теңсіздікті жоюға және басқа да халықты толғандырып жүрген мәселелерге ерекше көңіл бөлді. Бізге республикадан президент әкімшілігінен келіп атқан балам Берік Әлбігері оның құлағына алтын сырға. Қазақты айтады, білекті бірді жығат, білімді мыңды жығат дейді. Сондықтан біздің президентіміз ұстаздарға жағдай жасамақшы. 4 жылдың ішінде 2 айлығын көтермекші. Енді жылдан бастап жағы өзіңіз айтқандай 25%-ға айлық көтеріледі. Дұрыс, бәрі өте орынды, көңілге жағымды. Бірақ бір мәселе бар өмірде. Егер де сіздер осы алдыңызда қаңтар айында мұғалімдердің айлығын көтерсеңіздер 25%-ға, анау базарда тұрған нарықта экономикаға барлық азық-түлік көтеріліп кетеді бағасы. Сонымен жаңа мәселе суға құйған сияқты болып та қалып кетеді. Менің ұсынысым сол бөлінетін көтерілетін қаржыны есептей келе барлық ұстаздардың ком ұсынғанынан азат етсе. Мысалға электр төленбесе, су төленбесе, жылу төленбесе, сол сияқты қандай түрлері бар коммуналдық қызметтің, соның барлығына мемлекет өзі төлеп тұратын болса. Жолдау барысында мәдениет қызметкерлерін қолдау шаралары да атап өтілді. Бұл ең алдымен кітапхана, музей, театр қызметкерлеріне қатысты мәселе. Қазіргі таңда қаладағы мәдениет саласындағы 18 мекемеде 1536 адам жұмыспен қамтылған. Ағымдағы жылы олардың еңбекақылары 30%-ға көбейеді. Келесі жылы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес тағы өсетін болады. Президент билікке келгеннен кейін бірден осы азаматтық өте үлкен мемлекет тарапын қамтитын, барлық әлеуметтік салаларды қамтитын қоғам, азаматтық қоғам, халық пенен билік арасындағы осындай жаңағы диалогтың негізгі жолы болып отыр. Мемлекет басшысы 2025 жылға қарай ішкі жалпы өнімнің жыл сайынғы тұрақты өсімін 5%-ға және одан да жоғары деңгейге жеткізу қажеттігін айтты. 2018 жылы Шымкент қаласында жалпы өңірлік өнім 2 триллион теңгені құрап 12%-ға артқан. Осы жоғары деңгейдегі өсім қарқынды сақтап қалу мәселесі көтерілді. Осы жылы индустриялды-инновациялық даму бағдарламасы аясында құны 38 миллиард теңгені құрайтын 14 жоба іске қосылып, 1000-нан астам жұмыс орнын ашу жоспарлануда. Ерлан Қуанышұлы өз орынбасарларына мемлекет басшысының жолдаудағы 5 бағыты бойынша шаралар жоспарын жасауды тапсырды. Аудан әкімдері мен қалалық құрылымдардың басшыларына тұрғындар арасында кең ауқымды ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізуді жүктеді. Кенжехан Дүйсенбі, Мұрат Адинаев, Гүлмаржан Молдадос, Апта. Жаңа оқу жылында Түркістан облысында 13 мектеп пайдалануға беріліп, 485.895 оқушы мектепке барды. Олардың ішінде 54.000-ға жуық оқушы алғаш рет мектеп табалдырығын атты. Бірінші сыныпқа барғандардың 10%-ы облыс орталығындағы мектептердің оқушысы атанды. Білім жолына қадам басқан шәкірттерді жаңа оқу жылының басталуымен құттықтап, әр аймақта алғашқы қоңырау мерекесі салтанатты түрде аталып өтті.
Жаңа оқу жылында Қазығұртта 6 мектеп, Шардарада 60 орындық бастауыш мектебі пайдалануға берілді. Түлкібас жалпы орта мектебіндегі 600 оқушы бұдан былай заман талабына сай білім ясында тәлім алады. Бәйдібек ауданындағы Жаңатылап негізгі орта мектебінің де құрылысы аяқталып, ел игілігіне берілді. Соңғы технологиямен жабдықталған білім ұялары енді оқу жылын тың серпінмен бастамақ. Бұл облыс орталығындағы Мағжан Жұмабаев атындағы нөмірі 15-ші мектеп гимназиясы. Бұл білім ошағында осы оқу жылында 3800-ден астам оқушы білім алатын болады. Олардың 10% биыл алғаш рет мектеп табалдырығын аттағандар. Биылдан бастап бұл мектепте біраз пән ағылшын тілінде оқытылады. Ал қала бойынша 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптар толығымен жаңартылған білім жүйесі арқылы білім алады. Қазіргі таңда 77.8% мынау сыныптардың барлығы осы жаңартылған бағдарламамен білім алады. Ал 2020 жылы мына соңғы сыныбымыз, бұл 11-ші сынып, осы бағдарлама бойынша білім алуға көшеді. Енді тағы да бір ерекшелік, бұл біздерге жаңадан мына үш пәннің еніп жатқаны, ол мына кәсіби білім беру бағытындағы пәндердің және мына бизнес бойынша пәндер. Жаңа пәндердің енуі бойынша бүгінде ешқандай мәселе жоқ. Қажетті мамандар оқытылып, аудиториялар дайындалған. Ол үшін қала билігі барынша қолдау көрсетіпті. Әрбір мемлекетте ең бірінші білімнен басталады. Білім бар жерде ғылым болады. Ғылым бар жерде әрқашанда мемлекет дамиды. Сондықтан да бұл бүгінгі бірінші сыныпқа келіп жатқан бүлдіршіндеріміздің білім алу күнін бастау өте маңызды. Ал үлкен оқушыларымызға айтатынымыз, бұлардың дұрыс мамандығын таңдап, ертең еліміз үшін қызмет ету өте маңызды. Түркістанда 3 бірдей мектепте оқушылар саны шамадан тыс артып, 3 ауысымға көшу қаупі жоғарылаған. Осындай мәселені ретке келтіру үшін бүгінде қалада 900 орындық мектептің құрылысы жүріп жатыр. Аталған нысан жыл соңына дейін пайдалануға беріледі деп межеленген. Айта кетейік, Түркістан облысында 903 мектеп бар, оның 4-еуі жекеменшік. Бүгінгі таңда 2040 орындық 68 мектептің құрылысына республикалық және облыстық бюджеттен 23,5 миллиард теңге бөлінді. Жаңа 2019-2020 оқу жылында 13 білім ұясы пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін қосымша 9 мектеп ел игілігіне берілмек. Нәтижесінде Қазығұрттағы 2 апатты, Сарыағаш пен Түлкібас аудандарындағы 2-3 ауысымды мектептің мәселесі шешілді. Жалпы 2019-2024 жылдары облыста 55 мыңнан астам орынға арналған 184 мектептің құрылыс қажеттігі туындаған. Бұл бойынша жоспарға сәйкес жұмыстар жүргізілді. Қазіргі таңда осы 184 мектептің 68 мектебінде құрылыс жұмыстары жүргізілуде. 37 мектептің жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп, тиісті жұмыстар жүргізілуде. Ал 16 мектептің жобалық сметалық құжаттамасы әзірленуде. Сонымен қатар қалған мектептерге қажетті жер телімдері мен жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуге тиісті бюджет есебінен тиісті қаражаттар қарастырылуда. 19-2020 оқу жылында облыс бойынша 903 мектеп жұмыс жүргізуде. 903 мектептің ішінде 4-еуі жекеменшік. Жалпы қозғалыс бойынша бірінші сыныпқа 53 мыңнан астам бірінші сынып оқушысы келді деп есептелді. Бүгінгі есеп бойынша бұл есеп 56 мыңға дейін көтерілуі ықтимал. Ал 1 мен 11 сынып аралығында оқушылар саны 486 мыңға жуық болып отыр. Жаңа оқу жылында Қазығұрттық оқушылар қуанышқа кенелді. Ауданда 6 жаңа мектеп пайдалануға берілді. Нәтижесінде 1500-ге жуық оқушы су жаңа ғимаратта білім алатын болды. Білім күнде ауданға қарасты Жаңа базар ауылдық округінде 300 орындық 2 мектептің лентасы қиылды. 200-300 орындық, біреу 200, бір 150 орындық және 200 орындық мектептер. 100 орындық мектептер аудандық бюджет есебінен пайдалануға беріліп жатыр. 300 орындық мектептер республикалық бюджеттен қаржылар бөлінді. Жалпы құны осы мектептердің бәрі 3-6 миллиард теңге. Жаңа мектеп 3 қабатты типтік үлгіде бой көтерген. Арнайы лингафон және мультимедиалық кабинеттермен жабдықталған. Кең асхана, спортзал, медициналық процедуралық бөлмеде бар. Ерекше атап өтетін жайт, жаңа мектепке жаңашылдық болып, металл мен ағаш өңдеуге арналған құрылғылар мен тігін машиналары қойылды. Болашақта оқушылар білім алумен қатар тігін тігіп, спортпен айналысуға зор мүмкіндік алады. Өте қуаныштымыз. Осы мектептен құда қаласа, жақсы білім алып шығады деген ойдамыз.
Шадыр аудандағы барлық мектептерде алғашқы қоңырау соғылды. Ауданда жазайларында бірнеше мектеп күрделі жөндеуден өтті. Жаңа оқу жылында 60 орындық бастауыш мектебі пайдалануға берілді. Заман талапына сай соңғы технологиямен жабдықталған білім ұялары оқу жылын тың серпінмен бастамақ. Қазіргі кезде мемлекетіміз тараптан оқушыларымыздың сапалы білім алуына, санал тәрбиелеуін алуына көптеген жағдайлар жасалуда. Ол мемлекет тараптан көптеген жұмыстар атқарылып, қыруар қаржылар бөлінуде. Атап айтар болсақ, күні кеше ғана Шардара қаласы Мұнайбаза ауылында 60 орындық мектептің жаңа ғимараты ашылып пайдалануға берілді. Одан бөлек ауданымызда Қызылғым жалпы орта мектебі, Аманжолов мектептері және мына бүгінгі қазіргі оқушыларымыз кіргелі отқан Мұхтар Әуез мектебі күрделі жөндеуден өткізілді. Түлкібас ауданында да жаңа мектеп ашылды. Азаттық ауылында Түлкібас шалпы орта мектебіндегі 600 оқушы бұдан бұлай заман талабына сай білім ұясында тәлім алады. Бұған дейін ескі ғимаратта қысылып, қымтырылып оқып келген оқушылар үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашылды. Барлықтарыңызды бүгінгі бірінші қыркүйек білім күнімен, жаңа оқу жылымен шын жүректен құттықтаймын. Егемендік алғалы жылдан бері білім саласына бірқатар өзгерістер енгізіп, жан жақты қолдаулар көрсетіліп келеді. Оны елбасымыз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, заманауи ел болу үшін елдің қуаты ол азаматтардың білімінде, білімділігінде деген. Сол бағытта біршама жұмыстар атқарылып, республика бойынша біршама мектептер бүгінгі күні ашылғалы отыр. Бәйдібек ауданындағы Жаңаталап негізгі орта мектебінің құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. Аудандық бюджеттен бой көтерген нысанның құрылысы өткен жылы басталған еді. Құрылыстың аяқталуы жаңа оқу жылымен тұспа-тұс келіп, ауыл тұрғындарын қуантып отыр. Осында оқитын барлық оқушы сапалы білім алу керек. Саналы тәрбие деңгейін көрсету керек. Осында қызмет істейтін барлық мұғалімдердің барлығы жақсы білім беру үшін деңгейлерін көтеру керек. Осы ауылда тұратын барлық отбасы өздеріндегі балаларының біліміне, тәрбиесіне көңіл аудару керек. Олардың алдына мақсат қою үшін күресу керек. Осы елден шыққан азаматтардың барлығы мықты азаматтар болып, елдің экономикасына, әлеуметтік саласына үлкен пайдасын тигізетін, қоғамға пайдасын тигізетін азаматтарды тәрбиелеп шығаруға міндеттіміз. Осылайша білімді жас пен үздік ұстаз қауышқан шақта концерттік бағдарлама жалғасын тапты. Мұғалімдер сапалы білім мен саналы ұрпақтың тәрбиесі үшін барын салмақ ниетте. Мұнда ауданның мерейін асыратын оқушыларға бар мүмкіндік қарастырылған. Енді жаңа оқу жылында оқушылар мен ұстаздарға сәттілік серік болсын дейміз. Айгерім Дәулетбекқызы, Ербол Мақашев, Апта. Биылғы жылы Шымкент қаласында 22 мыңнан астам бүлдіршін мектеп табалдырығын аттады. Өскелең ұрпаққа сапалы білім беру мақсатында оқу жылына 4 жаңа мектеп құрылысы аяқталып, бір мектеп қосымша оқу ғимаратымен толықты. Солардың бірі Абай ауданына қарасты Қызылжар мөлтек ауданында бой көтерген. Алғашқы қоңырау мерекесінде Шымкент қаласының әкімі 900 орынға есептелген білім ұясының лентасын қиды. Еліміздегі іргелі көп салалы мемлекеттік оқу ордасы Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде білім күні кең көлемде аталып өтті. Өскелең ұрпақты тәрбиелеу ісінде аянбай тер төккен үшін бірқатар профессор оқытушылар құрамы Шымкент қаласы әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Ал оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университеті биыл бірінші курсқа 83 рет студент қабылдады. Жаңадан келген 2000-ға жуық студенттің тең жартысы грант негізінде білім алады. Жаңа оқу жылына жаңадан салынған 350 орындық студенттер үйі пайдалануға берілді. Шымкент қаласы Абай ауданына қарасты Қызылжар мөлтек ауданында бой көтерген мектеп 900 орынға есептелген. Заман талабына сай жабдықталған білім ұясында балалардың толыққанды білім алуына бар жағдай жасалған. Мұнда салауатты өмір салтын қалыптастыруға арналған спорт зал, арнайы компьютер сыныбы бар. Үш қабаттан тұратын типтік оқу орнын аралап көрген Ерлан Айтаханов балалармен бір партада отырып, үздік оқушы болуға шақырды.
білім күні баршамызға құтты болсын демекші. Мына біздің оқушыларымызға әсіресе олардың енді оқу мектеп қабырғасында мына алғашқы қадамдары бар. Мысалы бағана бірінші сынып, екінші сынып осы мектеп қабырғасында терең білім алып, мен елдің біздің Қазақстан Республикамыздың мемлекетімізді ары қарай дамытуға бұл біздің ұрпақтарымыз өз зор үлесін қосады деген сенімдемін. Салтанатты шара оқушылардың мерекелік концертімен сәні кірді. Ата-аналар комитетінің өкілдері қала әкімі мен білім беру басқармасына жаңа мектеп үшін алғысын білдірді. Жүректе тұрар жалқының, жанымнан жалын жігер күн. Ұстазым сенің әр күнің, әр сәтің тұнған бір ерлік. Қыркүйек айының басында 144 мемлекеттік және 17 жекеменшік мектептер 200 мыңнан астам оқушыларға өз есіктерін айқара ашты. Жаңа оқу жылында 1-10 сынып оқушылары білім берудің жаңартылған бағдарламасы бойынша дәріс алмақ. Еліміздегі іргелі көпсалалы мемлекеттік оқу ордасы Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде білім күні кең көлемде аталып өтті. Шараға Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов қатысып, барша бірінші курс студенттеріне сәттілік тіледі. Биылғы жылы бірінші курсқа түскен студенттерімізге айтарым, осы ұстаздардың тілін алып, терең білімін алып, ертен жоғары оқу орнын бітірген кезде білікті маман болуларыңызға мен шын жүректен сенемін. Сондай маман болып біздің елімізді ары қарай өсіп өркендетуіне өз үлесін қосады деген сенімдемін. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне биыл 95 мамандық бойынша 10 мың студент қабылданды. Олардың 2184-ті мемлекеттік грант иегерлері. Сонымен қатар көпбалалы әлеуметтік атаулы көмек алатын отбасылардың балаларына арналған қосымша 6 мың гранттың 245-ін осы университеттің студенттері иеленіп отыр. Магистратура білім бағдарламасы бойынша 298 студент қабылданды. Бұл бүгінгі аталмыш іс-шара білім күніне әсіресе біздің университетті таңдаған 10 мың студентке арнаған бірінші курстың студенттерін енді ғана табалдырығын аттап отырған студенттерге біз бар игі тілектерді тілеп отанымыздың зеректі, мықты азаматы болуға шақырды. Бүгінгі біздің құрметіміз, бүгінгі біздің барлық іс-шарамыздың барлығы осы бірінші курс студенттеріне арналған. Бүгінгі таңда университетте 104 ғылым докторы, 474 ғылым кандидаты, 601 магистр шәкірттерге дәріс береді. Ел бақытын еселеп, талай түлекті биік шыңдарға жетелеген білім ордасының профессор оқытушылар құрамы Шымкент қаласы әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Сонымен қатар Әжіметова Захан Абдыразақовна марапатталады. Университетте бұған дейін 25 мың жас болса, енді тағы 10 мың студентпен толықты. Шетелден 3200 ізденуші келді, ал колледжде 240 студент білім алмақ. Айта кетейік, аталмыш оқу ордасының Ташкент қаласында филиал ашылды. Ондағы студенттер саны 3000-ға жетіп отыр. Ал Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университеті биыл бірінші курсқа 83 рет студент қабылдады. Жаңадан келген 2000-ға жоқ студенттің тең жартысы грант негізінде білім алады. Жаңа оқу жылына жаңадан салынған 350 орындық студенттер үйі пайдалануға берілді. Ғалымдар үйіне де қол жеткізетін уақыт алыс емес. Педагог мәртебесі туралы заңның жобасы парламентке ұсынылды. Бұл педагог мәртебесі туралы заңнан біз көп үміт күтеміз, өйткені педагогтардың мәртебесін көтеру арқылы, қоғамдағы беделін арттыру арқылы педагогқа деген қоғамның көзқарасын өзгерте отырып, болашақта біз білімді ұрпақтарды тәрбиелеуге көңіл бөлеміз. Нұргер Мақсұтұлы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің бірінші курсына оқуға келген жас. Шымкентке келген ол бұрыннан осында келіп оқуды мақсат тұтқан арманы орындалды. Таңдауына өкінбейді. Мен өзім сонау сүлейлер мен дарабоздар туған өлке Жамбыл облысынан келіп отырмын. Жалпы білім алып бұндағы келген мақсатым осы білім ордасы, білім мен ғылымның қара шаңырағы атанған Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің студенті атанғаныма мен айрықша қуаныштымын. Жалпы бүгін барлық мекемелерде, барлық Қазақстанның барлық өлкесінде білім күні баршаларыңызға
толағай табыстармен үлкен жетістіктер тілеймін. Білім ордасына қызығып қарап, аға-апаларының ізінен ерген тағы бір жастың бірі Әсем Ерболғызы. Тіл үйреніп, болашағын жоспарлаған ол мектебінің мақтанышы болды. Енді ата-анасын қуантып, жаңа өмірге қадам басты. Мен кәсіптік шығармашылықтамын, көркем еңбек және сүзу мұғалімін таңдадым. Өте қуаныштымын, осы мамандыққа түскеніме, грантқа түскеніме өте қуаныштымын. Университет түлектерінің өздері білім алған ордасына, олардың да ықыласы ерекше. Бүгінде бұл жоғарғы оқу орны оқытушыларының 75%-ын осы оқу ордасында білім алғандар құрайды. Университетте магистратура мен докторантураға оқытушылар даярлауды қолға алған. Айгерім Дәулетбекқызы, Ардақ Байтугелева, Ербол Мақашев, Апта. Төтенше жағдай жарияланған Арыс қаласы күн санап көркейіп, уақыт өте шырай артып келеді. Бұл аптада құрылысы қызған аймақта арнамыздың тілшілері жағдайды назардан тыс қалдырмады. Бірінші қыркүйек білім күнінде өңірдегі мектептерді аралап жағдайымен танысты. Одан өзге құрылыс барысын бағамдап атқарылып жатқан шаруалардың жай күйіне үңіліп көрді. Апта басында Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен Арыс қаласында шаһарды төтенше жағдайдан кейін қалпына келтіру жұмыстарын аяқтау бойынша ақпараттық жиын өткізді. Басқосуға секторларға жауапты барлық облыс әкімдігінің өкілдері Түркістан облыстық басқарма басшылары мен аудандық әкімдік мамандары қатысты. Кездесуде облыстық құрылыс басқармасының басшысы жөндеу жұмыстары жайында баяндама жасады. Толығырақ Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы айтып береді. Арыс қаласында орналасқан 7, 8, 9, 10 және 11-ші секторларда зақымдалған 2975 үй бар. Оның ішінде жөндеуді қажет ететін 2568 жеке және 73 көп қабатта. Сонымен қатар жаңадан салынып жатқаны 334 үй. Қазір осы секторларда 94 мердігер компания, 180 техника және 2505 жұмысшы жұмылдырылған. Түркістан облысына тиесілі 7-ші секторда зақымдалған 478 үй орналасқан. Бүгінгі таңда жөндеуді қажет ететін және көп қабатты тұрғын үйлерді жұмыстар аяқталды. Шығыс Қазақстан облысына қарасты 8-ші секторда зақымдалған 537 үй бар. Жөндеуді қажет ететін 5 үйдің сыртқы және ішкі әрлеу жұмыстары жүргізілуде. 20-ші қыркүйекте пайдалануға тапсыру жоспарланған. Ал Нұрсұлтан қаласының 9-ші секторында 696 үй бар. Бүгінгі күнге 249 жеке және 31 көп қабатты үйдің сыртқы және ішкі әрлеу жұмыстары қолға алынды. 160 баспананың кірпішін қалауда. Шымкент қаласына тиесілі 10-ші секторда 636 үй орналасқан. Қайта салынып жатқан 56 үйдің 4-і пайдалануға тапсырылып, қалған үйлерді кірпіш қалау жұмыстары жүргізілуде. Ал Батыс Қазақстан облысына тиесілі 11-ші секторға берілген 627 үйдің құрылысы толық аяқталған. Жиынды қорытындылаған Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев барлық сектор жауаптыларына құрылыс жұмыстарын уақытылы аяқтау қажеттігін нықтап тапсырды. Бірінші қыркүйек білім күніне орай Арыс қаласындағы барлық 40 мектепте алғашқы қоңырау соғылып, оқушылар білім алуға кірісті. Шаһардағы Иван Журба атындағы жалпы орта мектебінде өткен салтанатты шараға Түркістан облысы әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаманов, Самұрық қазына жылжымайтын мүлік қоры акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Арман Жетпісбаев қатысты. Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамы Арыс қаласының 16 орта мектебін 100%-ға қалпына келтірді. Салтанатта алғашқы қоңырау жиыны қаланың барлық мектептерінде жоспар бойынша 1-ші қыркүйек күні өтті. 10 мыңнан астам оқушы күрделі жөндеуден кейін жаңартылған мектептерде оқу жылын бастап кетті. Құрметті оқушылар, жаңа оқу жылында жаңа ғимаратта білім нәрімен сусындайтын боласыңдар. Сіздер үшін, ата-аналар үшін өте қуаныштымын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашақ білімді жастардың қолында деген қанатты сөзі бар. Сіздер, құрметті оқушылар, болашақта мемлекет тізгінін берік ұстап, тәуелсіз еліміздің атын әлемге танытады деп сенемін. Білімді, білікті, озық ойлы еліміздің патриотты болыңыздар. Жаңа оқу жылы сіздер үшін жетістікке толы болсын. Баршаңызға шығармашылық табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Түркістан облысы көлемінде 1-ші сыныпқа 56506 балдырған барса, Арыс қаласы бойынша 2500-ге жуық оқушы 1-ші сынып табалдырығын аттады. Өздеріңіз көріп отырғандай, қаладағы Журба мектебі, бұл мектеп
но жарылыстың болған жерінде ең жақын орналасқан мектеп болатын. Сондықтан бұл мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, бүгінгі күні бірінші сыныпқа барлық оқушылар келді. Арыс қаласындағы әлеуметтік нысандарды қалпына келтіру жұмыстары мен Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғам айналысуда. Бүгінгі таңда Арыс қаласында қор қалпына келтіретін 68 әлеуметтік инфрақұрылым нысандарының 63-і пайдалануға берілген. Қалған 5 нысан қыркүйек және қазан айларында тапсырылатын болады. Жаңа оқу жылына басталу қарсына түгел бізде мектеп балабақшалардың жұмыстары аяқталды. Жалпы бұл жұмыстарға Самұрық-Қазына қорынан 7 миллиард теңге қаражат бөлінген. Біз енді қазір сол жұмыстардың бәрін қабылдап, сапасын тексеріп, қосымша жұмыстарды түгел аяқтап шығамыз. Бізде 68 нысанның ішінде жаңа қосымша 4 нысанның жаңа құрылысы бар. Ол жаңағы оның ішінде 2 нысан денсаулық сақтау саласына қарайды, жедел жәрдем бөлімі, тіс ауруханасы, сонымен қатар бізде жаңағы жасөспірімдердің спорт мектебі және бір жеке балабақша жаңа құрылыс жүргізілуде. Ол жұмыстар осы келесі екі айда толық аяқталады. Ұл болсын Құттыбаева 14 немеренің әжесі. Алғашқы қоңырау мерекесіне бүгін екі немересін жетектеп бірінші сыныпқа алып келіп отыр. 35 жыл мектепте физика пәнінен білім берген ардагер ұстаз бұл жерде заман талабына сай мектеп болмағанын айтады. Бүгін мына Иван Жорма мектебіне табалдырығын аттап отыр. Бірінші класқа Інжу деген қызымды әкелдім, ал екінші класта Бағжан деген қызым оқиды. Оның да класында жаңа тәрбие сағаты болып отыр. Мына қызыма бірінші класын табалдырығын бүгін аттап отыр. Мектептің ішін түгел аралап шықтым. Бәрі жақсы, керемет қылып жасаған екен. Барлық кәсіпкерлерге рахмет. Жаңа кәсіпкерлер жасап берді деп отыр. Бәріне рахмет. Жалпы еліме рахмет айтқым келеді. Өйткені елімнің арқасында, Қазақстанның халқының арқасында барлық халық, Арыс халқының көрген қиыншылығы тіпті болмай қалды дегендей болып отыр. Бүгін енді мектеп табалдырығын 1 сентябрь күні аттап отқанымызға қуаныштымын. Қордың бастамасымен мектептерде ағаш терезелер, пластиктен жасалған терезелерге, ескі футбол алаңы жаңасына ауыстырылды. Қалпына келтірілген барлық мектептер жаңа мектеп жиһазымен жабдықталды. Сондай-ақ бұл аптада Арыстағы апат кезінде қираған 68 үйдің құрылыс жұмыстары толық аяқталып пайдалануға берілді. 15 көше мен 15-тен аса кәсіпкерлік нысандар қайта қалпына келтірілді. Қысылтаяң кезеңде еліміздің барлық өңірі Арысты қайта түлету үшін 17 секторға бөлінген болатын. Бүгінде 6-шы сектор өз жауапкершілігіндегі жұмыстарды толық аяқтап, тұрғындардың жүзіне қуаныш ұялатты. 6-шы секторда орналасқан тұрғын үйлер мен кәсіпкерлік нысандарды қалпына келтіру Қызылорда облысы мен Созақ ауданының жауапкершілігінде болатын. Құрылыс жұмыстарын жүргізуге 300-ден аса маман тартылған. Сондай-ақ еріктілер де Арысты түлетуге өзіндік үлесін қосты. Сол облыс әкімінің атынан осы жерде жалпы Арыс тұрғындарының атынан сол жұмыс атқарған барлық құрылыс компанияларына алғысымызды білдіреміз. Жалпы құрылысшылардан бөлек белсенділер де өз жұмысын тиісті деңгейде жүргізді. 300-ден аса бала оқушылары жаңа орданға қатысты білім олимпиадасында тиісті демалыстарын өткізді. Арыс халқына тілерім, отбасыларыңызда аманшылық болсын. Тағы да бір айта кететін жайт, осы жерде Нұр Отан партиясының өкілдері, мәслихат депутаттары, хатшылар, олар да бізбен бірге жүріп, күн-түн жүріп, осындай өздеріңізбен бірге қызметтер жасады. Барлықтарыңызға көптен көп рахмет. Күннің аптап ыстығын елемей, құрылыс жұмыстарын жүргізген мамандарға тұрғындар дән риза. Баспанасына қол жеткізген халықтың көңіліндегі күдік сейіліп, бейбіт күнді ғұмыр кешкеніне шүкіршілік етеді. Олар уақытпен санаспай күні-түні еңбек етті. Арыс халқындағы үйлерді өз дәрежесін жеткізді. Және де қасиетті құрбан ет кезінде құрбандық шалды, мешітке барып, өздерінің сол ниет еткен көмек қолдарын созды жергілікті тұрғындарға. Бүгінгі күні мінекей Арыс қолға шақырып, батасын алып, ел тұрғындарымен жүздесіп жатыр. Арысты түлетуге атсалысқан азаматтар еңбегі ескерусіз қалмады. Құрылыс жұмыстары кезінде белсенділік танытқан қызметкерлер марапатқа ие болды. Ал тұрғындар қаланы абаттандыруға атсалысқан мамандарға ақ батасын беріп, алғысын айтты.
Ал өңірдегі 17-ші сектор Ақмола облысымен Қазығұрт ауданына тиесілі. Онда құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде. 100-ге жуық қазығұрттық азамат 11 көшеде сенбілік ұйымдастырды. Аудан әкімі Төлеген Телғараев Сәкен Сейфуллин мектебінде көп балалы аналарға оқу құралдарымен киім-кешек сыйға тартты. Арыс қаласындағы құрылыс жұмыстары мәресіне жетіп келеді. Ақмола облысының азаматтарымен бірге 17-ші секторда қажырлы еңбек етіп жүрген қазығұрттықтар лайықты көмек көрсетуде. Арыс қаласында өткізілген сенбілікте 17-ші сектор аумағын қоқыстан тазалады. Ақмолалықтар мен қазығұрттықтарға арыс тұрғындарының алғыстан басқа айтары жоқ. Осы 17 секторға бөлінген үйлердің барлығын толық жөндеуден өткізілді қазіргі таңда. Оған басшылық жасап отырған мынау өзіміздің Қазығұрт ауданының әкімшілігі оқушыларға басшылық жасап барлығын уақытында қадағалап тұрды. Оның үстіне бүгінгі күні мынау мектебіміздегі үш отбасы тұрмысы төмен көп балалы отбасыларымызға ішінде жаңағыдай 16 оқушымызға мектеп формаларымен оқу құралдарыменен және ақшалайда көмек көрсетті. Арыс қаласына барған аудан әкімі Төлеген Телғараев ондағы атқарылып жатқан шаруаларды көрді. Секторлардағы Қазығұрт ауданының азаматтары жүргізіп жатқан құрылыс нысандарында болып, жұмыс барысымен танысты. Арыстық тұрғындармен кездесіп, олардың хал жағдайын сұрады. Қазығұрт ауданының әкімшілігіне зам әкім Серік Нұрмановқа алғысым шексіз, өйткені осы зардап шеккен үйлердің бәріне жөндеу, қайтып қалпына келтіру жұмыстарын осы ел ағаларының арқасында қайтып қалпына келді. Одан жаңағы ақшалай, продуктымен, қаржылай көмектерін берді. Сонымен қатар аудан басшысы Төлеген Телғараев 16 аз қамтамасыз етілген отбасы балаларына мектеп құралдары мен формасын тарту өтіп, қаржылай қолдау көрсетті. Апта соңында Арыс қаласының әкімі Мұрат Қадырбек ел президентінің жолдауын қолдап, өз баяндамасын жария етті. Сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты үндеу еліміздің экономикасын көтеруге бағытталған. Аталмыш жиында қала әкімі басым бағыттардың іс жүзінде жүзеге асуы үшін нақты тапсырмалар мен жоспарын жеткізді. Ел президентінің алғашқы үндеуі елбасы саясатының сабақтастығын сақтап экономиканың өсімімен қарқынды даму үдерісіне жол ашады. Жиында қала активінің ұсыныстары тыңдалып, қала басшысының бірқатар шешім айтылды. Оның бірі халықпен диалог орнатудың тиімді жолын ішкі саясат бөліміне тапсыруы, сондай-ақ саясатта сабағы көп, тәжірибесі мол тәлімгерлердің басын біріктіріп, саяси стартап жобасын ұсынуы жаңа мүмкіндіктердің кілті болмақ. Президентіміздің жолдауының заман талабына сай тиімді мемлекет атты тарауында халықпен диалог орнатуды, олардың талап тілегіне жедел үн қатып, кері байланыс жасау қажеттілігі айтылған. Жолдауды түсіндіру, талқылау және халықтың ұсыныс пікірлерін жинақтау мақсатында аталған азаматтық секторлар ауылдарды аралап, халықпен бас қосулар өткізуі қажет. Олар халық арасында түсіндірме жұмыстарына жаңа дем беріп, насихаттық жұмыстарды күшейтетін болады. Арыз шағымдардың жергілікті орындарда шешілмеуі де өңір басшылығына жүктелген маңызды мәселе. Сондықтан қала әкімі әкімдіктің аппаратына азаматтардың өтініштерін бақылауды күшейтуді тапсырды. Арыз шағымның санын азайту үшін мәселені тез арада шешу керек. Осылайша Арыз қаласының әкімі бөлім басшыларына нақты тапсырмаларын жүктеп берді. Ұйымдардың белсенділігін арттырып, азаматтық қоғамды дамыту жөнінде міндеттер жүктелген. Осы орайда үкіметтік емес ұйымдар түрлі партия өкілдері қоғам белсенділері арасында диалогтық алаң құрып, өзара пікір сайыстар өткізілуі қажет. Аталған диалогтық алаң жаңа көшбасшыларды анықтауға мүмкіндік береді. Бірқатар тапсырмалар мен маңызды мәселелердің жайы қозғалған жиын соңында қала әкімі еліміз бен Арыс қаласын дамыту бағытында аянбай еңбек етуге шақырды. Арыс қаласынан Нұрсұлтан Мұхамеджанұлы, Ербол Мақашев, Апта. Шымкентте үш ауысымда білім беретін мектеп мәселесі өзекті. Себебі біздің өңірде бала туу көрсеткіші жоғары. Бұл қуантарлық жағдай болғанымен әсіресе білім сапасы жоғары мектептерде орын жетіспейді.
көрсеткіші жақсы мектепке баласын беруге көп атаналар ынтық. Салдарынан мектеп әкімшілігі мемлекет қаржысына қосымша ғимарат жалдауға мәжбүр. Сондай проблемалы мектептің бірі нөмір 80-ші мектеп лицейі. Оқушы санының тым көптігінен олар бұрын монша болған ғимаратты жалға алып, сонда сабақ оқытуға көшкен. Ал ата-аналардың бір бөлігі балаларының қоғамдық жуыну орында білім алуына қарсы болып дау шығарған еді. Бұл мәселе қалай шешілмек? Атқарушы билік бұл жерде қандай істі қолға алар? Толығырақ Рабиға Бақытжанқызы айтып берсін. Қазір барлық білім мекемелері жаңа оқу жылына дайынбыз. 22 тамыз кезекті тамыз кеңесінде жаңа оқу жылына толық дайынбыз деген Айгүл Текебаева нөмірі 80-ші мектеп лицейіндегі орын тапшылығын ескермеген сыңайлы. Алайда қалада 3 ауысымда білім беретін 19 мектептің барын жасырмап еді. Енді міне орынның жетіспеуінен оқушылар бұрын монша болған ғимаратта оқуға мәжбүр болыпты. Оның себебін бас ұстаз былай түсіндірді. Бұл кісі 24-ші маусымда берді сұраныс хатын, қол хатын, мен сіздермен жұмыс жасаймын деп. Мен бұл кісіге екінші жылда мен хат бердім. Сіз ғимаратыңызды реттеңіз, бізге сәйкестендіріп, талапқа сай деп. Ал сіздің рұқсатын 5-ші қыркүйекке алып беремін деп хат берген бұл кісі. Біз енді 5-ші қыркүйекке бұл кісі рұқсат әкеп береді деген сеніммен күтіп отырмыз. Бүгінгі таңда 1000 баламыз сөрге оқуға орналастырған тұғын, жаңа мектеп ашылып жатыр, ауысыңыздар деп. Бірақ ата-аналар тарапынан біз ұстазымыздан кетпейміз, осы мектепте қаламыз деп күні бүгінге дейін ауысу тәсілімен ешкім ауысқан жоқ. Аталған мәселеге байланысты шұғыл жиналыс өткізген Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиал төрағасының бірінші орынбасары мұны үлкен қателікке балады. Осыдан бір жарым жыл бұрын монша болса да, ол жерге бала оқытудың қажеттілігі жоқ деп есептейді. Білім беру басқармасының қателігі, салғырттығы мен өзім сөйтіп қабылдаймын. Заңды талап бойынша баланы кіргізуге болмай ма, ол жерге кіргізбейміз ғой, болды ғой. Құрылыс басталмаған екен, сіздер айқайды салу керек едіңіздер. Сіздер осындай мәселе бізде болмай жатыр деп, қала басшылығына сіздер хатпен шығу керек едіңіздер. Монша мен мектеп білім басқармасы арасында үш жақты жазбаша келісім болған. Дегенмен тамыздың соңында екі қабатты ғимараттың құрылысы аяқталмауынан дәл осы дау туындап отыр. Ал санитарлық қадағалаушы орган бұл мәселеге өзінің қатысы жоқтығын қажеттесеңіз білім басқармасын сотқа беретінін ашық айтты. Өздерінің бәрі толық келіспейміз біз. Біріншіден бұл кісілерге біз құқық қорғау органдарына береміз бұл кісілерді. Заңсыз ашқаны үшін біріншіден ол комиссия жүрген кезде сол кезде бұл кісілер айту керек еді. Біз мына жерден ашайын деп жатырмыз. Соны көрулеріңізге бола ма деп. Егер ол бірінші, екінші перегрузка этот школ бойынша. Егер школдың өзі сыйымдылығы егер өзіне не қылмайтын болса, биыл бала қалдама керек. Заңдылық бар оған. Заңдылық бар, заңдылық. Ол мектепке сіздің мектебіңіз егер 10 адамға сыйымдылығы болатын болса, сіз 50 адам шыққаныңызбен қандай мектеп болады онда? Сонда қандай білім болады ол жерде? 120 орынға лайықталған білім ошағында қазір 4500 оқушы үш кезеңде білім алып жатыр. Ата-аналардың бір бөлігі перзенттері кезінде қоғамдық жуыну орны болған ғимаратта оқығанына ашулы. Ал енді бірі басқа мектепке балаларымызды жібермейміз. Құрылыс болса да 80-ші мектепте оқимыз деп райынан қайтар емес. Она тура именно касса пульсона на промете просто. А то, что вы там что-то не договорились, то да, это ваши проблемы. Во-первых. Во-вторых, мы уже бала уйом калды. Я вам очень заявила свой, что умеет тебе. Мы говорим, не надо, что пенки делаются. Рахмет, а не нет. Брат, на тура идем касса. Жил у нас. Первое время, брай, прожимал людей. Живет автобус, машина, газет. Бузуда, она у нас, а я вот что купить это. Уяна, ешь вахта, бузвайда. Карлы қашты уясын бузва дейді. Бала деген енді қып кептір оқиым ол енді. Төртінші қасы оқиды балам. Ертең бесінші қасы қабарында сексенің өзіне аусамыз деген еттеміз. Сала мамандары ақылдаса келе нөмірі 80-ші мектептің 700 оқушысын 132-ші мектепке уақытша ауыстыруды шешті. Балаларға ыңғайлы болу үшін ұстаздарында ауыстыру жайы шешілмек. Құрылышымыздар аяқталғанша оқушыларды мектепке автобуспен таситын болады. Ал келешекте мектеп жанынан қосымша ғимарат салу жайы да көтерілді. Балалардың жас ерекшелігін ескере келе 132-ші мектепке тек жоғары сыныптың оқушылары ғана баратын болып шешілді. Ал Нұр Отан партиясы осы мәселенің оңды шешілуін қадағалайтын болды. Балалардың партиядан істеп береміз. Бәрі істеп береміз. Келесіздер.
Оқушылар санының көп болуын білім басқармасы басшысының міндетін атқарушы Айгүл Текебаева білім стандартында ата-анаға таңдау құқығы қарастырылғанмен түсіндірді. Яғни оқушылар тұрғылықты мекен жай болынша емес, өз таңдаған мектепке баралады. Ата-аналарға даурығудың қажеттілігі жоқ. Оқушылар уақытша 132-ші мектепке еш қиындықсыз қатынап оқуда дейді. 80-ші мектепте 4500 оқушы оқу, бұл атамнан таңдау деп атырмыз ғой. Қазір жын айтып атысыз, мүлтек аудан бойынша қабылдамайсыр ма деп. Қазір мүлтек аудан алынып тасталған, атамнан таңдауына жол берілген, сол себепті атана сөмет таңдап отыр. Қазір орта жолдан жұлып алып, сіз қайтпаста тұрасыз десе қалай болады? Баланы алаламай, сол мектепте бәріне білім беруге барымыз саламыз. Тек қана уақыт біткесін кеп, сол ғимаратқа оқытамыз. Қына менен де бар, себебі біз екі айдың ішінде табылған ғимаратқа баланы сиыстыру үшін, осы балалар білімін тоқтатпау үшін бар мүмкіндігімізді пайдаландық. Мердігер бізге хат беріп тұр, бітіремін деп. Олар тамыз айының басында да бір хат берген. Біз 19-шы тамызға дейін құрылыс жұмысын бітіреміз, біріне дейін біз бүткіл құжатты дайындаймыз деп. 27-сі күні келіп, 5-сіне дейін дайындаймыз деп. Әрине біз сол үмітпен сол жерге балаларды апарамыз деп сенім білдірдік. Біз дәл қазір 80-ші мектеп лицейінің, яғни қосымша ғимараты болған, яғни үлкен дауға ұласқан, бұрынғы қоғамдық жуыны орны болған ғимаратта тұрмыз. Бұған дейін мұнда 800 бала оқып келген, алайда мердігер компанияға тағы да бір ай көлемінде уақыт берілді. Бұл аралықта жеке кәсіпкер, яғни нау сынып бөлмелерінің терезесін кеңейтіп, сантехникалық құрылғыларды қойып, сонымен қатар жарықтандыру мәселесін шешіп беру қажет. Бір айдан кейін осы олқылықтардың бәрін орнын толдырған кәсіпкер, санитарлық қадағалаушы мекеме тарапынан арнайы рұқсат алғаннан кейін, осында түске дейін 500, түстен кейін 500 барлығы 1000 оқушы оқиды деген жоспар бар. Райбиға Бақытжанқызы, Абай Құралбаев, Садыр Абдуманов, Апта. Сіздермен болған апта хабары оңтүстік арнасының тілшілерінің көзімен көріп білген сараптамалық сюжеттер легі осындай болды. Амандықта, саулықта, келесі аптада жүздескенше.